Қансонар қауымдастығы Орал қаласында құмай тазылар көрмесін ұйымдастырды. Мақсат – аталған ит тұқымын өсірушілердің санын анықтау, олардың басын қосып, селекциялық жұмыстарды жолға қою. Көрме барысында әрбір иттің дене тұрқы, тұқымға сәйкестігі тексерілді. Сарапшылар сынынан сүрінбей өткендерге арнайы дипломдар берілді. Бүгінде Ақжайық өңірінде қазақтың тазысын ұстайтын адамдардың қатары 300-ден асады. Әрі бұл сан жыл сайын артып келеді. Құба даланың құмайы дейді ғой. Бұл дегендер далада еркін жүру керек қой. Бұл қай уақытта да бұл қазақ біліп таңдап ұстаған ит қой. Бұны үйретіп те қажеті шамалы. Өзі далаға шығарған ақтарда иіспенен ізбенен сол дізгесіп жүре береді.